Күйеуімнің жасаған қуырдағы инстаграмды шулатып жіберді ғой. Егер де осы видео 200 000 просмотр жинайтын болса, күйеуім тағы да басқа тамақ жасап беремін деді. Кеше 25 кило жылқының етін алғанбыз 2500 теңгеден нақты ақшаға. Одан кейін бірден күйеуім бір қазан қуырдақ жасады, яғни 5 кило еттен. Осы жерде тек қана етін қуырды ғой. Бірінші картошканы жақсылап қуырып алып, еттің барлығын жақсылап турап, бір қабырғасын турап тоже қосып жіберді. Одан кейін етті тазалап жуды да, кішкене майын бірінші қуырып алып, май шығарып алды. Сосын етімізді салып, жақсылап кемінде 1,5 сағаттай қайнатты. Яғни қуырып осылай қайнатты. Одан кейін үстіне 3 пиязды турап салып, сосын қуырылған картошкаларымызды осылай бетіне демдеп қойды. Дәміне қарай тұз, бұрыш, приправаларын саласыздар. Одан кейін 15-20 минутқа бұқтырып қойдық. Сосын салып жеп алдық. Бетіне пиязды әсемдеп қойдық. Енді дәмі деген мощный, күшті болған ғой. Сіздер де жасап көріңіздер. Айтқандай, осы видео 200 000 просмотр жинайтын болса, күйеуім тағы да саған күшті тамақ жасап беремін дейді. Ал сіздерге сенемін, қолдап, жақындарыңызбен бөлісе отырыңыздар. Парақшама тіркеліп кетіңіз. Парақшам өте пайдалы.